Дәрігерлер болса, вирусқа қарсы тұрудың оңай жолдарын ұсынды. Мамандардың сөзінше, ең негізгісі жеке гигиенаны сақтау. Соның ішінде қолды жиі жуу керек, өйткені бактерия қолға көп жиналады. Сондай-ақ маман тамақтану тәртібін ерекше ескеру керек дейді. Әсіресе дәруменді тағамдарды көп тұтынып, теңіз тағамдарынан бас тартқан жөн. Ал жеміс-жидектерді қайнаған немесе жылы суға жуып жеу қажет. Бетперде жөніндегі кеңесі мынадай. Ауырған адамдар ең бірінші кезекте солар масканы кию керек. Ал ауырмаған адамдар, олар тек қана қоғамдық орындарға барғанда, ауруханаларға барғанда, немесе емханаларға барған кезде бетперде қолдану керек. Ал таза ауада жүрген кезде, көшеде жүрген кезде, таза ауада жүрген кезде маска киюдің қажеті жоқ.